Ал бүгін Алматыда алғашқы қар жауды. Бұл әрине қалыпты жағдай. Себебі екі аптадан соң қыстың алғашқы айы басталады. Маусымдық өзгеріс туралы ауарайын болжаушылар күні бұрын ескерткен. Дегенмен түнмен жауған қар жол қозғалысына әсер еткен. Қазір алматылық әріптесім Жандос Айтбай тікелей эфирге шықпақ. Жандос, жалпы қар қаншалықты қалың түсті? Онсыз да көлік кептелісі орын алатын шаһарда жол қозғалысы қиындай түспеді ме? Осы туралы айтыңызшы. Я қайырлы күн жанар. Қарашаның қақ ортасында Алматыда қар жауды. Бұл енді таңғалатын дүние емес. Жылда тіпті қар ерте түсіп кететін, жапырақтар сарғаймай жатып. Ал биыл қар ағаштың өзінде жапырақ қалмады. Жалпы күзге алматылық тұрғындардың өкпесі жоқ. Енді қар қаншалықты түсті дегенге келетін болсақ, қаланың ішінде 6-7 сантиметр қар түсті деген ақпар берді, және таулы аймақтарда 12 сантиметр қар түсті дейді. Енді Алматының, білесіздер, ауа-райы ылғалды, қазір қардың жартысынан көбі еріп кетті. Ал енді осы қаладағы қар тазалау жұмыстарына кеше алдымен жауын басталған, арты қарға айналды. Қар тазалау жұмыстарына 567 техника бірлігі, оның ішінде 174 құм сепкіш машина, және 1485 жол жұмысшылары жұмылдырылған екен. Жалпы алдағы осы дүйсенбіден бастап, синоптиктердің берген мәліметі бойынша Алматыда түнгі сағат түнде 12-13 градусқа дейін күн суытады деген ақпар бар. Сондай-ақ кеше бір тәуліктің ішінде Алматыда 38 көлік оқиғасы тіркелген, оның ішінде 18 адам зардап шеккен, және өкінішке орай екі адам қайтыс болды деген ақпар бар. Сондықтан жол полициясы қазір көлік жүргізушілеріне өтініш айтады, тілек білдіреді, қысқа дөңгелектеріңізді ауыстырыңыздар дегенді. Енді қазір Алматыда ресми түрде тіркелген 550 мыңға жуық көлік бар десек, сырттан аймақтардан келетін 300 мыңға жуық көлік бар. Сөз жоқ, жаңа дұрыс айтып өттің жанар басында. Алматыда бірінші кезекте қар жауған күні көлік кептелісі орын алады. Өйткені айтып отық қой, миллионға жуық енді көлік бар қалада. Қазір жұмысқа келе жатып байқадық, дөңгелек ауыстыратын орындарында тіпті ұзын сонар кезекті де көрдік. Енді бұған дайын болды, жаңа айтып отық қой, алдын ала ескертілді. Сондықтан енді алғашқы біздегі Алматыдағы жағдайлар, ақпараттар осындай. Жандос, түсінікті, сізге көп рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жандос Айтбай болатын.